Және де бүгін мен Кәусар, және де бүгін біз не істейміз? Бай отбасында қыз осы бөлмеден шықпайтын болады. Бассейнге қарай бірінші этажға шығуға болмайды, бірақ мен бассейн істемегенмін, сонда да ол бассейн ішінде жүруге болады, бірақ одан осы екінші этаждан шықпайтын болады. Сондықтан біз бастаймыз. Бүгін сағат бізде түнгі 12 болды, түнгі 12. Достар, не мынау? Басылып кетті ғой қолым. Не мынау? Алсын ба, қолмен алып көрейінші. Алынбайды екен шынымен де. Осы асықты сонша ма? Әдемі болып тұр ғой бәрібір. Сәлем достар. Мен каналыма қош келдіңіз. Менің қасымда Кәусар. Кәусар мен ойнататын болады. Мен өзім сөйлей аламын негізі достар. Білесіздер ма, мен қазір мынақа жатам. Өзіме киімді алмағанмын ғой. Шығып киім алайын. Бірінші достар, мен шығып жатырмын. Мен жүргіздіріп жатыр Кәусар. Ал енді жүр Кәусар, біз кетейік. Я, жарайды, кетейік, жүр. Ей! Достар, біз шығып бара жатырмыз. Достар, біз шықтық. Енді киім жерге барайық. Жаққа Кәусар, кел, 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 кел. Ох, ой, жандарым. Мынау кім тағы? Ай, біз ғой таны. Мен қызбын, ол менің қасымда жігіт. Жігіт пен қыз болып жүрсіңдер ғой. Сәлеметсіз бе, тәте? Қасыңызда камерамен сіздер ма? Я, мен бармын ғой. Мә, сіз үлкен екенсіздер ғой. Аха, иә, иә, иә. Түсіре беріңізші, маған қалған затын ала берейінші. Алыңыз. Әдемі екенсіз, рахмет. Менің киімімді алмаңызшы. Менің киімім болады. Ақшаңыз бар ма? Конечно, жоқ па? Маған киейінші, мә. Негізі бізде киінетін жер бар еді, неге сол жақта киінбедіңіз? Мен қасымда көзімше киінбес. Ой, кешіріңізші. Ок. Осы сені ок дегенімізде қалай? Окей дегендей ма? Еді. Не, қазақшамен айтпасты? Ой, өзіміз білеміз ғой. Оф, жарайды, не болды соншама ашуланып? Сосын мен андай очки алайын. Туф. Очки мені шашыртты. Мына кейін. Аха, мен сізге ақшасын беріп, тез алып кел ақшасын. Ой, қасымда тұр екен. Ал. Аха, болды, болды. Екіден ақша жіберіп келдіңіз ғой. Аха, жарайды, мен шашымды жөндетуге. Достар, шықтық, енді үйге кіреміз. Төбеге. Күтейік. Қанша минутта келіп қалар екенбіз біз. Міне, Кәусар, Кәусар, қайда тығылып жүрсің? Кеш, тез, тез, тез. Ой, келдім, ой, не болды? Ана, апай біздің қасымыздан аңдыған ғой еще. Оф, жарайды, алынса алдынсын, не қылайын мен оны, а? Ой, кешір, кешірмесемш. Ей, видеоны күтіп жатыр ғой достарымыз. Не қылайық енді? Күтіп жатыр ғой. Тез жасайық осы. Жарайды, мен мына киімді киейін, мынаны да. Уф, очкимді шығарып, басымдан шығарайыншы. Мә, ішім пісіп еді ғой. Мынау картошка. Мен жайғастырып болдым. Кеш шомылайық. Достар, нақты да бар. Сен достарға әрі бірдеңе бірдеңе дей берші. Мен шомыламын, ама. Ой, шомылсаң, шомылшы. Кайф қой мына жер. Кайф, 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 кайф. Ей, оған шомылма. Міне, мен сені нақап келейін. Ей, шық бол. Мен әдейі жасаған жоқпын ғой. Шық бол. Шықтым. Маған жат. Мен сені бассейнге атам. Уф, мынандай қызықсыз. Ка, батып кетем. Кеткенің жақсы еді, бірақ. Кетем ба батып? Жапшы. Видео түсіріп жатырмыз ғой. Олар қарсы затымыз емес. Ох, рахаттанып кеттім. Түн болды, жүр де ұйықтаймыз. Ту, неге сразу? Сағат қанша? Түнгі 12 болып баратыр. Жарайды, ұйықтаймыз. Достар, мен ұйықтаймын. Достар, достар, Айсұлу ұйықтап қалды. Жүр, қараңдар, шахмат, пахмат, бәрі бар. Қараңдар, мен мынандай заттармен ойнағым келіп қалды. Қараңдар. Ой. Мынаның басында тұрады екен ғой. Ей, мына шахмат ала алмаймыз ба біреуін? Давай, Айсұлу, шашып тастаймыз. Күзде күз, күзде күз, күзде. Достар, мынаны біз қалай істейміз? Мына не вообще такая? Или ең бірінші мынаны қоямыз? Достар, мына болмай жатыр. Болмаса болмасыншы. Мына шашып тастаймыз, сосын Кәусар келіп өзі жинайды. Ой, Айсұлу. Ой, ішінен шықты. Бітік, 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 бітік. Мынаны ашамыз да былай шашып тастаймыз. Шашып тастадық. Ал енді біз, достар, біз ұйықтаймыз. Достар, азан болып бара жатыр. Енді Айсұлу жинайды. Үф, Кәусар қаяққа кеткен? Кәусар! Достар, бізде видео бітті. Екінші сериясын көреміз десеңіздер, екінші сериясы астыдағы лучкада. Ал енді давайте.